Достар, сіздермен бірге Қазақ баласы. Достар, бүгінгі видеода мен 12 000 кубокқа жететін боламын. Яғни жеттім десем де болады, достар. 12 000 кубокқа қазір бір катка ойнасам жетемін. Және бізде, достар, боецтеріміз 20 ранг, достар. Тек бір Пайпер ғана 16 ранг, қалған бәрі 20, достар. Келесі видеороликте осы барлық персонаждармен, боецтермен 20 рангқа жеттім деген ролик шығуы мүмкін. Алдағы уақытта көреміз, егер қазір бізге жаңадан, білмеймін, легалар түсіп қалса, бой шықпауы да мүмкін. Бірақ түскенін қалаймын мен негізі. Бізде 46 маленький ящик, 6 большой ящик бар. Қазір бір катка ойнап, екінші орын болмаса, бірінші орын болған жағдайда бізде, достар, мега ящик ашылатын болады. Яғни мега ящикқа жетеміз, 12 000 кубокқа. Ал ондай болса, кеттік, достар. Менде енді сет қуып тұр, өкінішке орай, 4%, телефон зарядты, сағат 11 түнгі. Блин, біздің Шымкентте просто сет деген бәле жоқ. Әкіміне қарап отырсың, әкіме дей. Блин, қараңыз, достар, мен әрең әрең дегенде жүріп жүріп қозғалып жатырмын. Блин, не істеді, достар, менікі? Сет, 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 мынандай просто сет ешек. Ой, ой. Ой, ой. Ой, сен күні даяқ жеп қоятсың, шигі бол. Ой, ой. Ой, блин, мен қатпай қалды осындай жерде. Ой, сет, сет. Ой, блин. Қараса, ё-моё, әтеге істейді менікі просто. Менікі просто әтеге істейді, болды. Так, мен тығыламын, болды, а то өліп қаламын, достар, мен мына сеттің кесірінен. Білмеймін, осы мен түнге жақын осы Бозарықта, яғни біздің Шымкентте Бозарық деген жер бар. Сет өте нашар ұстайды, в общем, достар. Ой, блин, осы динамиктер надоелін шығарады, вообще бір ешек қой. Ешек қарғақ бастар олар. Ой, блин. Мынаны шығарып тастау керек еді, уже столкновение болатындай. Екінші команда қай жерде болуы мүмкін? А, ол шығарылды. Біз жеттік десек те болады, блин. А, өліп қалдым, прикиньте. А, қудық оны. Ол біз жеттік, иә? 7 плюс беру керек, менің ойымша. Так, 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 так. Иә, жеттік. Жеттік, достар. 12 000 кубок, достар. 12 000 кубок. А, достар, 12 000 кубок. Блин, 12 000 кубокқа жеттім. Прикиньте, достар. Блин. Ну, кеттік, достар. Бірінші біз магазиннен өзіміздің процентімізді көріп алайық. Средний, большой, болса, маленький процент көреміз, достар. Ой, блин, мен баспадым. А, енді бастым. Так, так, мификке біздің процентіміз өте жоғары, достар. А легендарныйға да нормас, я средний десек болады, но легендарныйсы, ё-моё, достар, просто жаманға тұқанып айқайлай берсем келместер. Айқайлай аламын ба десем, бірінші түннің көріп алғанда. Бірінші, достар, мен мега ящиктен бастап ашайыншы. Өмір мен мега ящиктен бастап ашамын. Маған әйтеуір бір жаңа бравлер, жаңа бая түседі, иә. Мен егер видео, ящиктер ашамыз деген видеомды көргендер болса, онда олар обязательно біледі. Ал бісміллә деп ашамыз. Және бізде мега ящикта 5 предмет. Осы мега ящикте маған дым түспеген. Өмірімде мега ящиктен бір бая түсіріп көрмеген, достар, мен шынымды айтайын сіздерге. Одан кейін біз кеттік. Маленький ящиктерден де ашамыз арасында. Арасында. Так, 40-қа жеткен соң бір большой ящик ашамыз. Білмеймін, енді бізге түсу керек қой, енді не дегенмен. Тағы бір большой ящик ашайық, достар. Үш Ешнәрсе жоқ неге? Алла. Так, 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 так. Хотя бы біреу, хотя бы Джинді ма, Мортисына берші, хотя бы солардың біреуін берші. Мификтің біреуін берші, хотя бы, өтініш. Өтініш, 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 өтініш. Мификтің біреуін берші, хотя бы. Мен. Уже ящик. Әлі бізде маленькийден 30 бар, достар. Екінші. Так, қазір 10 ашып болған соң, тағы бір большой ящик ашамыз. Ё, ештеңе түспеді, мән түспейін деп тұр ғой бізге тағы да, достар. Алдыңғы видеороликте тоже түспеген, ё-моё. Хотя бы бір новый боец. Өтініш, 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 өтініш. Ё, жоқ. Так, енді тағы да 10 ашамыз. И бізге біреу түсу керек. Түспейді екен. Өтініш, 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 өтініш. Ё, бізге дым түспейді екен, достар. Бүгінгі видеода гарантия емес енді, түсіп қалатын шығар. Блин, түсу керек. Түседі деген үміттемін ғой енді, достар, мен деген. Ну давай. Ұшып шықшы бірдеңе. Новый боец ұшып шық, новый боец ұшып шықты. Қазір так, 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 үшеу ашамыз и потом бір большой ящик ашып жібереміз, достар. И ну. Пакет, большой ящик. Так, ештеңе жоқ. Так, бесеу ақ қалды, достар. Бесеу ақ қалды, блин. Хотя біреу бір бравлер бермеді ол маған. Енді беретін шығар енді. Қазір береді, қазір береді. Қараңыздар. Қараңыздар, достар. Қараңыздар, қараңыздар. Мына қара, мына қара, мына қара, мына қара. И блин, сонша ящиктен хотя бір боец түспеді ма, достар? Бір бравлер бере алмады ма, не? Е, Суперсел, сендер. Йо, Суперсел, сендер. Просто Суперселсіңдер ғой. Болды, басқа айтарым жоқ. Иә, просто Суперсел, Суперсел ғой. Так, көтереміз. Сила 8 болады екеуі де, достар. Менде сила 8 көбейіп жатыр. Төртінші сила 8, в общем, бізде Шелли сила 8 еді. Так, Шеллиміз қайда еді біздің, достар? Так, а Шелли тұр, сила 8 болады, мына сила 7. Так, сила 7-ге кетіп жатқандар бар ма арасында тағы да? Жоқ, сила 6-да екен. Ол сила 6-ларға көтере берейік. Сила 6. Тоже сила 6. И так, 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 сила 6. Так, Карл бізде сила 6-ға кетеді. Сосын мынау сила 5-ке, и мынау сила 4-ке. Эмс сила 3-ке. Все, достар, бізге дым түспеді вообще. Суперсел, сендер таза, таза Суперсел екенсіңдер ғой, блядь. Дым бермедіңдер маған деген. Блин, достар. Мен ойлағам, жаңа бір боец түсе ма деп, хотя бы екі мификтің біреуі түсе ма деп ойлағам. Атаңның басы, блин, атаңның басы түсті, ёпта. Мыналар сол күн аша алмай қалып кеттік қой, ё-моё, достар. А, ебать, бізде 220, 12 кристалл. Егер жан жақта акциямен шығып жатса, легендарный боецтер сатып аламыз, сатып аламын обязательно. А, айтпақшы, достар, мен сіздерге бір нәрсе айтып кетейін. Егер мынау Ведьма, Шелли, Калавера, Пайпер, в общем, Хэллоуинда шыққан скиндерді сатып алған адамдар болса, ол жаман жаңалық, сатып алмағандар болса, жақсы жаңалық. Осы Хэллоуинда обновление болған кезде шыққан скиндер, в общем, и потом мына события, осы событие, достар, Лайнның айтуы бойынша, 2-3 күннен кейін, или 2-3 күннен кейін деді ма, 2-3 аптадан кейін ба, жоқ болады, достар, жоқ болып кетеді просто. Сіздердің кристалдарыңыз бекер кеткен болады сонда, достар. Білмеймін, мен Лайнды көріп жатқанда ол дәл осылай айтты. Мына Хэллоуинда шыққан скиндермен и мынау мынау осы Мортистің несі, стаклавый несі, в общем, жоқ болып кетеді. В общем, солай, достар. Бүгінгі видеода бізге дым түспеді, но біз 12 мың кубокқа жеттік, құдайға шүкір. Төрт, енді 2500 ақ кубок қалды, достар. 2500 кубоктан соң біз ойынды аяқтаймыз, достар, ойынды аяқтаймыз. Блин, И достар, просто прикинь, достар, мен Али Қазақ деген ютубер бар еді біз, а, міне, а, жоқ, міне, осы Али Қазақ деген ютубер 10 мыңға жеткенде, менің кубогым 7000 еді. Разницаны сезін, Али Қазақ, брат. Но мен қазір бұрын араласатын едім, қазір көп араласпаймын. Ал ондай болса, достар, сау, сау, сау. Сіздермен бірге болған Қазақ баласы. Достар, арнаға жазылып, өздерінің королевский лайктарыңды қойып кетіңдер. Ал ондай болса, давайте.